Сәлем, бүгін біз деген мини-городта деген андай челлендж сияқты, андай блогердің өмірі деген сияқты бір нәрсе түсіреміз. Кеттік, андай блогердің өмірі сияқты бастаймын. Сәлем, достар, бүгін біз деген мен Аймақ. Бүгін біз деген, кешіріңіздер, бүгін біз деген маған үй табатын боламыз. Иә, маған күшті бір әдемі үй табатын боламыз. Кеттік. Может, мынау. Кеттік. Өзіме үй керек. Үйде вроде дым жоқ. Маған заттар. Менде деген 4990 теңге бар. Соны не алатынымды білмеймін. Бір нәрсе іздеп көрейік, бір нәрсе. Может, бар шығар бір нәрсе. Ой, достар. Кеттік. Так, маған бір нәрсе іздеу керек, может, мында. Мына жақта бір нәрселер болуы мүмкін. А, иә, ананың ішінде сатады ғой, супермаркет сияқты бір нәрсе. Так. Достар, біз маленький супермаркеттің есігін таппай. А, точно, мына жақта жоқ екен ғой. Вот это потрясающий дом. Паркур, ура, достар, паркур етеміз. Қорқынышты екен. Мен шын өмірде паркур өте алмайтын едім. Опа. Опай, аяғым. Жарайды, и бастан бастайын. Да, блок сатып ала аламын, как всегда. Ой. А! Түсіп кеттік. Так, айналып келейік тағы да. Оп. Өтіп болғанда кездесермін. Өтіп болғанда нечестно болады, көбілері сенбеуі мүмкін. Сондықтан ана жерге мініп алғаннан бастадым. Главное, құламау керек. Потому что мына жер биік. Опа. Ай, аяғым. Ай, мен қайдам? Ай. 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 Мынайды алам, мынайды, заттар бар. Так, так, мынаны сындырамыз. Как раз маған керек, достар. И достар, как раз маған керек, и кеттік. Не, как раз, значит, чай ішемін, книга оқимын. Холодильник бар, шкафтар бар небольшой. Есік алып, есік қою керек мына жерге. Ұйықта, мына жерде шкаф бар. Сейф. Шынды. Мындайларды мен алғым келеді, бірақ ақшам бар мен. Мен екінші этажында ұйықтайтын боламын. Мына жақта мен, мына жақта інім, мына жақта сабақ оқимыз или компьютер видео түсіреміз сендерге. Мына жақта мамам, папа ұйықтайды. Сондай, короче. Так, достар, кешіріңіздер. Достар, мен деген мына үйді аламын. Кеттім. Так, мына жерде бір нәрсе тұр. Ай, қалай. Мына жерде, а, мен, мен, мен. Сатылса. Вот, 1018-ге звондаңдар, холосте тұрады. Yes, сатылады, yes, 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 yes. Сол жерге келгенде кездесеміз. Аяғым қалай ұрады ұзақ жүн. Так, картадан қарайық. Иә, осы ғой. Наконец-то жеттім. Сосед. А, міне, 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 жағында ғой. Бұяқ емес, бұяқ емес. Иә, бұяқ емес, ар жағы ғой. Бұяғынан келеді екен ғой. Сәлемет. Қайда? Кажется, меня обманули. Е, заттар сататын жерлер қайда? Мен заттар алғым келіп еді ғой үйіме. Эх. Туан алмайтын болдық. Анау ғой, міне. Сәлеметсіз, сәлеметсіз, сен үй сататын едік, солсыз ба? Ой, ой, 2000 теңге. Маңыз. Болды, достар, үй менікі. Мен машина алам. Права жоқ. И, жарайды, полицейский алмайын. Еще нет прав. Права болмағасын айдай алмаймын машина. Сондықтан мен деген мына машинаны алайын. Лагать етіп жатыр, сондықтан мен мына ойнай алмаймын. Достар, видеомыз аяқталады. Бүгінгі видеоға міне, блогердің өмірі бірінші серия болады. Пока, пока. Иә, бұл видео 5 минут болған соң, қазір Skywars па, бір нәрсе түсіріп тастаймын. Так, достар, мына ойында деген маған подписчик, ой, Бекназар айтқан, мына ойынды ойна, бір нәрсе алып төйлесесің дей ме, бір нәрсе деген. Hello, бәріне привет, привет. Не, 15 золотаға бір нәрсе алған керексің, и ПВП болады, зелье деген сияқты. Так, не аламыз екен? Достар, Wi-Fi дұрыс ұстамай тұр, сондықтан, достар, мына видеоны деген келесі неде түсіреміз, басқа серияде, басқа серияда. Ал қазір просто видеоны аяқталады. Бұл видео ұнаса, лайк басыңдар да, подписаться етіңдер. Я, конечно, ұнайды менің видеоларым. Сіздермен болған мен, Геймс. Пока, пока. Like a Hellcat.